Нұр Отан партиясының 16-шы съезінде елбасы міндеттеген 5 тапсырманың бірі меншік иесі құқығына кепілдік беретін, кәсіпкерлік үшін жағдай жасайтын, шарттық міндеттемелерді қорғайтын заңның үстемдігін қамтамасыз ету. Судьялар жабық корпорацияға айналмауы және қоғамдық сыннан тыс қалмауы тиіс. Бұл судьялар қатарындағы жемқорлыққа қарсы дәрі деген болатын елбасы өз сөзінде. Ақтөбе облысындағы сот қызметкерлерінің айтуынша, президент жүктеген бұл міндеттер сот саласының нәтижелі жұмыс істеуіне одан әрі ықпал етпек. Елбасымыздың Нұр Отан партиясының 16-шы съезінде айтқан тапсырмаларының бірі жаңағы сот процестерінің ашықтық мәселесі, халыққа қол жетімді мәселесі. Ол жөніндегі тапсырмасы біздің сот қызметінде орындалып жатыр бүгінгі күнде. Біздің жаңағы сот мәжілісін қарайтын залдарымыздың барлығы қазір үн және бейне жазба қондырғыларын пайдалану арқылы қаралып жатыр. Одан әрі нәтиже жұмыс істеуіне әсер етіп, өте әсері көп тиеді деп есептеймін. Өйткені соттың жұмысы ашық.